Менің атым Қожабаева Баян. Мен Қазақстан даму банкінде корпоративтік қаржы департаментінде 2024 жылдан бастап жұмыс істеймін. Біріншіден, осы мекемеге кіріп келгенде қабырғасы қанат қақтырып, шаңырағы шабыттандырған, ой түзейтін, бой түзейтін мекеме екенін білдім. Өмірде адам орын тапса, бақытты дейді ғой. Таңертең жұмысқа асығып, кешке үйге асыққан адам бақытты. Мен осы банктің мүшесі болғанына бақыттымын. Адам белгілі бір жетістікке жету үшін ұстанымы мықты ұстаз қажет дейді. Жол көрсететін, жөн көрсететін банкте білікті мамандар өте көп. Тәжірибемен алмасу үшін, үнемі даму үшін, барлығы ортаға байланысты деп ойлаймын. Сондықтан да әрбір ісімді қазір, әрбір жобамды махаббатпен, шыдамдылықпен, жауапкершілікпен қарауды банктен үйрендім. Адами маман болу үшін банкте барлық жағдай қарастырылған: жұмыс кестесі, спорт залда қарастырылған, корпоративтік этика мықты сақталған жерде маған жұмыс істеу үлкен бір мәртебе. Біздің департамент банкте маңызды қызметтердің бірін атқарады. Біз бюджет қаражатын басқарып, негізгі жобаларға бюджет қаражатын тартамыз, ұсынамыз. Қазіргі уақытта әртүрлі салалар бойынша экономикалық, қаржылық негіздемелер жазып жатырмыз. Әрбір салаға үңілу, егжей тегжей қыр сырын білу маған өте қызықты. Абай атамыз айтқандай, білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын көз. Яғни талаптансаң, ниет етсең, жаңа идеялар болатын болса, біздің командаға қосылыңыздар. Ары қарай сіздерді жетелейтін үлгілі, белгілі мамандар бар. Сіздерге жол көрсетеді, өздерімен алып жүреді.